Қазақстанда қарапайым ауыл азаматтары түрмеге қамалып жатыр. Біздің арнаға көптің жанайқайын арқалай келгендер осылай дейді. Киікті өз атпай, оның өліксесін мүйізін кесіп алып сатқандар браконьерлермен бірдей баппен сотталуда. Ішінде жастар да бір отбасын бағып отырған азаматтар да бар. Киігісіндегі шикілік туралы айтамыз. Қандас біз неден көшіп келгеміз? Иранда, Түркістанда тұрамыз, бірақ немен жұмыспен осы Атырауға қарай жұмыс жасайық деп келгеміз ғой. Төрт бала өсіріп отырған Қалдыгүлдің жұбайы биыл ақпанда істі болған. Айтуынша, Атыраудан Оралға кісі тасып, напақасын тауып жүрген жолдасы әдеттегідей біреудің өтінішімен сәлемдеме алады. Оның ішінде күйік мүйіздері барын тек полиция тоқтатқанда бірақ біледі. 9 айдан бері отбасындағы жалғыз асыраушы қамауда отыр. Дәлелдің бәрін бердік, экспертиза шығардық. Соның бәріне қарамай, кеше прокурор деген 8 жыл сұрапты ғой. Адвокаттарымыздың өзі айтады, енді басқа амал жоқ, 8 жылға кетеді ғой, деп отыр. Тоғыма не біле, оны өмірімізде көрмегенбіз ғой. Кик. Оны білмеген, ана қаптап, скоштап жібереді екен ғой. Бұл жалғыз Қалдыгүлдің отбасындағы жағдай ғана емес. Дымқазиев Мұхамбеттің баласы да тасымал үшін сотталып отыр. Бірақ өз емес көлігін танысына берген. Ал ол қызыл балық жеткізген. Соған қарамастан Мұхамбеттің баласы 7 жылға сотталып кетіпті. 339-шы бап қой, сол бәрінікі кейіппен бірдей. Өшеріпті, сол бәлембей миллион өшеріп жіберіп тұр ғой. Ол деген негізі салынатын ұстаған манағы. Атқан кісілерге салынатын статьямен соттап жіберіп тұр ғой бұларды. Бірінші ескерту берілу керек дейді мысалы. Ұстағаннан кейін ескерту берілу керек. Заң барлық жерде бірдей қаралсын деп талап етемін мен деген. Арал облысында 6 жігіт осындай баппен ұсталған екен. Оларға үшеріп сат ілінбеген. Оларға босатылып кеткен. Қызылордада да сондай, Ақтөбеде де сондай, Ақтауда да ешқандай үшеріп мүшеріп ілмейді. Мына жақта деген ауыздарын томпайтып, миллиард 600 ілеміз мойнына, 8 жыл сұраймыз. Ол тіпті заңға қайшы нәрсе ол. Мен білмеймін оның өмір бақи қалай төлейді. Оны 1 миллиард деген нәрсені адам табу үшін 3 жыл өмір сүру керек. Қазақстанда жастар жұмыссыз. Олар еркеннен бармайды ғой. Еркеннен бармайды, құттай болса да бір пайда табайын деп, жаңа ойбай әкеліп сай ғой, апарып сай ғой дегенге барып тұр ғой. Бәрі таксовать етіп андамында жүрген балалар. Ну, понимал, что он занимается незаконно. Ну, скорее всего, да, понимал, но не ожидал, наверное, что такое наказание будет. Мойындарына миллиардтап ақша іліп тұр, бүкіл жаңағы мүліктерін деген арестовать етіп тұр, счеттарын жауып тастап жатыр. Ал былай қарағанда әрбір семьяның артында 3-4-ден бала бар, кәмелет жасқа толмаған. Ал ол балдарды мысалға былай қарағанда кім қорғайды? Ол балаларға мысалға ол әкенің махаббаты керек қой былай қарағанда. Ал сондай қанша семья мысалға зардап шегіп отыр. Еліміз бойынша 100-ден астам адам 7-8 жылға сотталып кеткен. Сотталғандардың туыстары олар ешкімге керексіз болып, айдалада жатқан киіктердің мүйізін кесіп сатқан деп отыр. Миллиондап емес, миллиардта білінген айыппұлдарын түрмеде тапқан ақшалармен жабуда. Шарасыз күй кешкен Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі отбасылар президенттің атына үндеуді жолдады. Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырза, жазаларын жеңілдететін жайттарды қарастыруларыңызды өтінеміз. Сотталған азаматтардың жазалары жеңілдетіліп, жазаларын шартты түрде отбасы қасында өтесін. Неге киікті өлтірмеген, балықты ауламаған, далаға шығып қуып атпаған, және қол ара алып, мүйіздерін кеспеген, балаларымызға қоршаған ортаға орасан зор зиян келтірді деген айып тағып, миллиардтаған айыппұлды мойындарына іледі. Даудың басы 2021 жылғы Жүкеновтың бұйрығынан басталды. Содан бері сирек кездесетін жануарларды атқаны да, сатқаны да барлығы бірде қылмыстық кодекстің 339-шы бабының 3-ші тармағы бойынша соттала бастайды. Бізде қазір осы мәселе сот тәжірибесі бұзылып отыр. Бұл жерде заңда тұрған мәселе жоқ негізінде. Бүкіл мәселе, бүкіл сұрақ бұл жоғары сотқа қойылу керек. Неге сіздер атқан адам мен сатқан адамның болмаса заңсыз сақтаған адамның әрекеттерін бірдей саралап отырсыздар. Ал заңгер киік пен қызыл балықты тасымалдағандардың кінәсін 100% дәлелдейтін заңда бап та жоқ дейді. Сондықтан сотталған азаматтардың ата заңдағы құқығы бұзылды дейді.
Қазақстан Республикасының жануарлар дүниесін қорғау, өсімін молайту және пайдалану саласындағы заңнамасын бұзудан келтірілген зиян термині қолданылады. Алайда 2021 жылы 2 қаңтарда қабылданған Қазақстан Республикасының экология кодексінде зиян термині тек жеке тұлғаларға қатысты қолданылады. Жануарлар әлеміне қатысты экологиялық залал термин қолданылады 133-ші бабында. Демек, әдістеменің атауы мен оның мазмұны жануарлар әлеміне зиян келтірген үшін азаматты құқықтық жауапкершілік реттеу бөлігіндегі жоғарғы тұрған кешенді заңға сәйкес келмейді. Сол секілді жануарлар дүниесін қорғау, өсімін молайту және пайдалану туралы Қазақстан Республикасының 2004 жылы 9 шілдеде қабылданған заңның нормаларын қайта қарау керек деп санаймыз. Депутат Абзал Құспан тіпті мәжіліс мінберінен депутаттық сауал да жолдады. Әзірге жоғары сот жауап бермеді. Бірнеше рет президент әкімшілігіне де жоғары сотқа да барған, көп әлі тұшымды жауап алған жоқ, дегенмен Құспан ретін тапқан сияқты. Қылмыстық кодекске тиісті өзгерістер енгізіп, яғни жаңа атқан адам мен сатқан, сақтаған, тасымалдаған адамдардың әрекеттерін бөліп тастайын деп тұрмыз. Баста мен жолын көріп тұрған жоқпын. Үлкен өкінішке қарай біздің судьялар өздерінің жіберген қателіктерін өздері мойындағысы жоқ. Депутат жыл соңына дейін қылмыстық процестік кодекске өзгеріс енгіземіз деп отыр. Егер құжат қабылданса, қатаң айып арқалап кеткендердің ісі қайта қаралып, бостандыққа шығуға мүмкіндігі болады. Әзірге кейіксіндегі шекілі көпті осылай шырылдатып отыр. Гүлнәс Сайлауқызы, Тамерлан Ишанғали, Атамекен Бизнес.